Достар, сендермен бірге Гелзи. Достар, біз бүгін ауылдағы өмір түсіретін боламыз. Міне, достар, менің үйім осы енді. Қирап қалған үй. Менде заттар көп. Ауылдың байы менмін осы. Көп зумруды бар. Бұл үй не үшін қирады десеңдер, крипер жарып кетті. Көріп тұрғандарыңдай, осындай ағаштармен жамап қойғанмын жарғанын. Қирап қалды ғой, сөйтіп кеп қалды. Кейін есікті ашып қалып ем, пум еткізді ғой. Мен оның келгенін көрмеген де едім ғой әлі. Кеш батып баратыр бізде. Біз ауылды аралаймыз. Мен өзім осы ауылға енді кеп тұрмын. Түн батып бара жатыр. Мен үйім қайда еді? Өзім бірінші келгеннен енді үйім қақта екенін ұмытып қалып жатырмын. Мына сиырлар менің сиырым. Бірақ үйде бос шелек жоқ, әйтпесе бұларды сауып алатын едім. Қазір біз брониядамыз, киімдеміз, ал енді алмазный киімдеміз. Біз зомбилар кеше олармен күресеміз. Зомби, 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 зомби куда? Зомби жоқ қой мұнда. Зомби тезірек келсе, ұрамыз. Өзіміз өліп қалмасақ енді. Достар, енді мен ұйқым кеп кетті. Енді ұйықтай салайын мен. Үйімнің алдында скелеттер тұр ғой. Мә саған, бара алмаймын мен енді үйіме. Мә, анда. А, маған көріп қойды. Мені қашуымыз керек. Мұнда скелет, мұнда зомби. Мә саған, достар. Қашайық. Бұларды да ұрайықшы сәл аямай. Анда, а, қаш! Бам, жарылды. Десем, жоқ қой ананың жарылған. Мұнша жанында мыт бар ғой. Ема, тұрш, отырып қала береді осы. Қая? Бір бәленің ішіне кіріп алу керек. Ұрамыз, ұрамыз. Қаш, қаш. Ах, достар. Мыналар нағып өлмейді, мен қойып қала беремін. Мә саған мыналарды. Ұр, мә, мә саған, мә, мә саған, мә. Енді мен де қайтпаймын, мә, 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 мә. Блок қойып тастадым. Ай, жүгір. Енді тезірек барып алайын үйіме. Үйім жармаған болсын әйтеуір крипер. Ух, жармады. Мұнда бір зомби бәле болды ғой. Ұрып өлтірейік. Ема, ұра алмай қалып отырмын ғой. Мынандай қолға қой тұр. Ах, мә, достар, мыналармен қырылысып жатыр. Әйтпесе өліп қаламыз. Үйге де кірейін деп отыр едім бір. Ұйықтап алсам, бұлар азан болады ғой. Сол кезде андай қыламын да. Сол кезде таң атып бұлардан құтылмасам болмайды. Есікті жап-жап ұйықтаймыз. Таң атып кетті ғой. А, мынаның кеме, кеме. Қазір бұл андай болып қалады ғой. Болды. Жан кетті біз. Қарным ашып кетті ғой. Тамақ жеп алайын, жанымды да қазір көбейтіп алайын. Жаным өлә өліп қала жаздадым ғой. Үйіме кіріп кетті ғой бағанағы зомби. Мәссаған, қайда зомби жанып жатыр? Ана не, ай, мына крипер бәле болды ғой. Мына мұшықтардан қорқ. Берге, крипер, мен мұшықтың алдында тұрып балам. Ей, бері кел, мұшық қақа кетіп отырсың. Мен қазір өліп қаламын ғой қазір анау келсе. Ей, келіп отыр ма? Мені таба алмай қалды. Таба алмай қалды мен. Так, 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 так. Не істейміз? Ей, сиыр, қалайсың? Мә, не істеймін? Мұнда жылқы бар екен. Бұған мінгенмен бәрібір бізде ештеңе жоқ қой. Менің үйімде алма бар еді, бірақ Не жоқ, бізде атқа ега жоқ, сондықтан оныған міне алмаймыз. А, ұсташынікі екен. Даусын көрдіңіздер ма? Балтамен ұрып аққаны, даусы қатты шығып кетті ғой. Так, қарным ашып кетті ма? Жеп алайын, жеп алайын. Зомбидің етінен де жеп алайын. Хе, зомбидің етінен жеп алдым. Ашып кеткен ба десең, иә. Так, мына зомбиім қанша сүт жинапты? Зомби деппін ғой, сиырым. Зомби деп айтып келіп, зомби деп қаппын ғой. Сүті көп шығатынға ұқсайды мынаны саусам. Мында келіп жатыр. Мә, саған не болды? Мен кеттім үйге. Үйге қайтайын, үйге. Енді қолымдағы заттарды мен сундугыма салып қояйын. Алмазды алмазға қосып, осылай сап қоямыз тізімдеп. Енді осы видео өз соңына келіп жатыр, аяқтайын деп жатырмын. Арнаға тіркел, лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Сау болыңыздар, достар.